Assalamu alaikum dostlar, kallarınız kalay. Bugün sizlerge tağı da bir paydalı kontentpen bölüşemiz. Kanalga jazılıp, videoga like basudu unutpañızdar. Bugün sizlerge 2024-nji jılı memleket tarapınan berilen qaytarımsız granttar boyunca aytatın bolamız. Endişe kettik. Bizdin elimizde en tanımal granttın biri ol qaytarımsız 400 MRP grantı. Былтырғы жылы сумасы 1 миллион 380 мың теңге болған. Ал биылғы жылғы сумасы МРП-ның 3692 теңге болуына байланысты 1 миллион 476 мың 800 теңге болып отыр. Биылғы жылғы осы алдағы келе жатқан 2024-тегі сумасы. Бұған кімдер қатысатынын мен YouTube каналында алдыңғы видеоларда айтып кеткенмін. Әзірге ереже өзгертілген жоқ. Сол әлеуметтік осал топтар, көп балалы отбасы мүшелері, атаулы әлеуметтік көмек алушылар, жалғызбастылар, яғни асыраушысынан айырылғандар, шетелден көшіп келгеніне жылға толмаған қандас мәртебесі бар азаматтар, және де мүгедектігі бар азаматтар еңбекке жарамды, сонымен қатар мүгедек бала асыраушы ата-ана қамқоршысы. Осы топтағы азаматтар қатыса алады. Бұл 400 MRP гранты. Қатысу үшін негізінен бастау бизнес жобасының сертификаты болуы керек, және бизнес план болуы керек. Бизнес план арнайы бизнес еңбек KZ сайтындағы шаблонмен толтырылуы керек, және заявка де дәл сол сайттан беріледі. Енді екінші бізде танымал гранттардың бірі бұл тәуелсіздік ұрпақтары гранты. Тәуелсіздік ұрпақтары гранты жалпы мемлекеттік болып бір рет өтеді. Одан бөлек әр облыста жеке облыстарда өтіп отырады. Тәуелсіздік ұрпақтары грантының сомасы ол жалпы мемлекеттік өтетін байқауының сомасы 3 миллион теңге, ал жеке облыстарда сомасы 1 миллион, 2 миллион, 3 миллион теңге аралығында болады. Бір жылда бірнеше рет өткізіледі. Облыстарға жеке ұйымдастыратын кезде кей облыстарға жас шектеу қояды. Ал кей облыстарға жас шектеу қойылмайды. Биылғы жылғы негізгі ережесі бойынша 35 жасқа дейінгі жастар қатысты, яғни 14 жастан 35 жасқа дейін. Енді осы біздің елімізде мемлекеттік тағы да бір гранттардың танымал түрі бұл 5 миллионға дейінгі гранттар, яғни бизнестің жол картасы 2025 аясындағы мемлекеттен инновациялық бизнес идеяларды жүзеге асыруға арналған 5 миллиондық грант. Бұл грантқа кімдер қатыса алады және қандай шарттары бар? Бұның негізгі шарты бұл 5 миллион грантына қатысатын кәсіпкердің жеке кәсіпкерліктегі тәжірибесі 3 жылдан аспаған болу керек. Яғни ИПС-ның тіркелгеніне 3 жылдан аспаған болу керек. Және де бұл гранттың ерекшелігі бұл жерде мемлекет сізді 80% қаржыландырады. 20% өзіңіздің үлес қаражатыңыз болуы керек. Одан кейін салық органдарында қарыздарыңыз болмауы керек. Сонымен қатар мемлекет кәсіппен айналысуыңызға тыйым салған азаматтардың қатарынан болмауыңыз керек. Еліміздегі ең танымал деген осы 3 грант 2024-те берілетін. Бұдан бөлек бізде мемлекеттік емес ұйымдардан берілетін гранттар бар. Олар мысалы бізде Coca-Cola белестері, Coca-Cola компаниясының ұйымдастыратын, одан кейін барып, одан бөлек 10 миллиондық тағы да меценаттың гранты бар, одан бөлек тағы да қайтарымды асылтас қорының гранты бар, 0%-мен осындай мемлекеттік емес ұйымдардан да берілетін гранттар бар. 2024 жылы біздің елімізде жалпы гранттар мен мемлекеттік қолдау шаралары тағы да былтырғы жылға қарағанда көбейеді деп жатыр. Сондықтан ашатын кәсіптеріңізге дайындалып, бизнес идеяларыңызды нақтылап, бизнес жоспарларыңызды жазып, заявка беруге дайын жүріңіздер. Баршаңызға сәттілік. Видео пайдалы болса, каналымызға жазылып, видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар.